Жоқ, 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 тыңда, тыңда. Асыл сөздің кестелі тұнығындай, ұлағатты ұлтым мен ұғымым бай, бейбіт елдің бақытты ұрпағымыз шыңға біткен шынардың шыбығындай. Армысыз алты алаштай ардақты жұрт, амандық сұрайыншы арнап тұрып, киелі Ақтөбемнің топырағы өсірген мен осындай жан-жақты ғып. Қазақпын, қайсарлығы қанын дөрген, сынайын, бұл байқауда бағым делмен, тарағанмын табынның руынан, жанарынан, рух пен жалын өрген. Сөз өнері шеберлік үлгі маған, бала күннен ертегі жыр тыңдағам, Айымгүл Жанатқызы мен боламын, сақтайтын бүгінгі ұрпақ ғұрпын аман. Жаңалық жақсылыққа құмар жаны, бүгінге куә болып жатыр бәрі. Студенті боламын универдің Құдайберген Жұбанов атындағы. Мамандығын мақтаныш кие көрген, өлеңменен өмірімді жиі өреммен. Ұстаз деген ұлы есім мен де осынау киелі мамандықты иеленгем. Ұстаз болам затыма ғасырға қас, сүрлеу соқпақ жолдары жосылған із. Студент боп қалайша жанбай қалам, жарқырайтын жастықтың жасындамыз. Таңдана бер сыртымнан бақылада, жанашырмын жақынға жатыңа да. Тіл маманы болған соң қысылмаймын, шешендікпен сөйлейтін сахнада. Тағдыр кейде аяқтан күрес алған, күрескермін тағдырмен күрес алған. Алтын Сарин бастаған ұлы көштің арманым жоқ, ізінен ілесе алсам.